Сенің вообще оқымайтын класстастар. Саламатсыңдар ма, оқушылар? Медет, не менің үйіме қонып шықпең? Айтпасаңызшы, апай, онда. Ей! Медет, атаң салып беріп пе еді мына мектепті? Тардан аяғыңды. Иә, апай, менің атам салған ғой. Қойшы. Иә, апай, білмейсіз ба, Медеттің атасы салған ғой. Жұмыстан шығарып жіберейін ба? Ертең мектептің ремонтына 1000 теңгеден жинаймыз. По идее бар ғой, сол ақшаны мемлекеттің өзі беру керек. Сол ғой, біз чисто оқуымыз керек. Ей, оқымыстылар! Болды, апай, ертең алып келеміз ғой. Родной, родной. Менікі тартшы, менікі тартшы. Тартшы, тартшы. Родной, класстың арты жап жасыл болып бара жатыр ғой. Қыздар, ұлдар, қазір биологияда мен бірінші айтайыншы, сабақ вообще бағам жоқ, мақұл. Биология апай келмейді екен бүгін, ауырып жатыр, больницада жатыр. Өмір мен оқып келген кезде өстеді, маған бәрібір, үйіне барып, болмаса больницаға барып айтамын мен. Мектебім, сағынышым.